Ням ням ням. Ммм, тәттісін ай. Ух. Саят, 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 Саят. Кім ол, ей? Ё-моё. Тамақ ішіп енді болған ем ғой. Қазір, күте тұрыңдар. Ё-моё, мынау неғып тұр? Неғып тұр екен мынау? Кетіп барып қол жуып алайын. Ой, не болып кетті өзі? Опа. Болды. Жедел неғып шақырып жатыр екен, е? Барып қайтайықшы жеделге. Так. О, чё там, жедел, қалайсың, не? Сен көрмегелі көп болды ғой, қайда кетіп қалдың сен? Е, сол жүрміз ғой ауылда. Мен қалаға кетіп қалып отырмын. Е, Саят, сені срочно жедел жатылып жатыр. Шақырып жатыр. Жедел дегенде мэр шақырып жатыр сені. Мэр шақырып жатыр. Жарайды, қазір барамын. Неғып шақырып жатқанын білмейсің ба? Жоқ, жоқ, білмеймін. Ха, давай. Онда. Так. Видео басынан видео түсірмегелі көп болды. Так, барлықтарыңа сәлем, достар. Сіздермен бірге мен, Саян, достар. Бүгінгі видеода, достар, в общем, бізде жедел, мені жедел емес, в общем, мэр шақырып жатыр дейді. Жедел тамақ жеп жатқан ғой, достар, жедел шақырып жатыр, достар. Мен ұзақ уақыт бойы видео шығармай кеттім. Менде желание қашып кетті видео түсіруге деген. Солай мен үшін, достар, видео шығармадым. Енді примерно бір апта болды ау деймін шығармағалы. Так, жеделге, жеделге беремін, я мэрге барып келейікші. Так, мэр. Тук, тук, тук. Так, ашайық. Ой, ё-моё. Достар, бүгін менде айтпақшы не бар? Креатив бар. О, чё там, жедел, қалайсың? Ойбой, жедел. Не алып, Дубайға барып келдің ба? Нең тұр ғой? Е, чё там, чё там, Саят? Е, а, чё там, не отырмайсың ба? А, ой, чё там, чё там, не болды? Салам. Алейкум болып тұр ғой. Е, Саят, в общем, саған бір задание бар. Мен ана жақтан, мен, в общем, Дубайға барып келдім. И Дубайдан келген кезде мен шетелде алыс жауға жіберген болатын. Ол ар жақтан бір изумруд портал ма тауып алыпты. Сен соны маған тексеріп келші. Изумруд портал? Қандай портал ол тағы да? Бізде изумруд портал жоқ қой. Енді сол барып келші деп тұр ғой, саған барып көріп келші деп тұрмын ғой. Бар да көріп келші изумруд портал. Ормандардың арасында деді ғой әйтеуір маған. Сол бар да көріп келші. Егер шынымен болса, саған беремін ғой ақшасын, в общем. Жарайды, барып келем. Не ғой? В общем, давай, в общем, не болсын. В общем, барып келейін мен енді. Ормандардың арасында деді, не ғой деп мен нан деген едім ғой. Кім мэр? Ол ормандардың қай бұрышында? Мына жақта ма, мына жақта ма, мына жақта ма, қай жақта өзі ол? Сен бағана көрсеткенше орман бар ғой, анау метеорит түскен баяғыда. Сол жерге. А, болды, мен кеттім. В общем, достар, метеорит түскен жер дейді, метеорит түскен. Мен оны видео түсірмедім, достар, мен бұл ауылда болмай тұрған кезде метеорит түскен. Метеорит түскен, так. Менде креатив бар ғой. Бірақ ұшпай ақ қояйықшы. Креатив құртпай ақ қояйық. Міне, осы жерге метеорит түскен, міне, еще жүндеп қойған ғой. Креативпен барайық. Так, қайда болуы мүмкін бізде портал? Ё-моё, достар, көрдім мен. Жап жасыл тұр. Е, маны де, оны портал деген. Ё-моё. Маған мэр осының ішіне кіріп барып кіріп көрші деді ғой, иә? Кіріп көреміз ба, достар? Давай кіріп көреміз ба? Бірақ менде оружие жоқ қой. Оружиені анау серый ютубқа қалып кеткен емше. Ол жақта монстрды да өлтіру керек. Менде пышақ бар әйтеуір, тек осы пышақ қана бар. В общем, бара берейікші бәрібір. Так, достар, в общем, мен ауылға кірем. Кеттік. Жедел. Қашты. Қоя бер, болды. Бара берейік, в общем. Кеттік, давай. Опа, ё-моё! Ой, ё-моё! Ема, қаяқтан шықтым мен? Порталдан шықтым ба мен? Ем, еб... Ема! Мынау байлардың ауылы ма? Изумрудпен қоршалып тұр ғой. Тоқташы, менде креатив бар, иә, креативпен шығып көрейікші. Иә, дос, не ма? Так, міне, видео қосылып тұр ғой, иә, видео қосылып тұр екен әлі. Е ма, достар, мен байлардың ауылына келдім. Е ма, достар, мен байлардың ауылына келдім. Е, скин емеңіздер, скин мына жақта да қуып кетті ма, не болып кетті? Скин жаман қуып жатыр мені, достар. Достар, мен байлардың ауылына келдім. Осы жақында мен байлардың ауылын интернеттен көріп қалған болатынмын, кіруге болады деп. Ема, мен осыған бір бөлек видео арнайын ба деп жүрген едім, достар. Артына барып көрейікші. Алдынан кіргізбейтін шығар бізді, по идее. Мынаның бәрі изумруд, иә, бәрі изумруд қой, достар, мынаның бәрі. Ема, достар, мен бұл ауылдан кетемін ау деймін, өйткені мен бұл неге бөлек бір видео шығарам ба деп жүрген едім, или осы түсіре салайын ба? Бірақ, достар, қызық емес қой, арнайы байлардың ауылына бару керек қой үшін. Достар, тамам, мән бөтелек кетті ғой. Так, достар, біз, в общем, үстімізге киім киіп алайық. Солай біз, в общем, не істейміз, байлардың ауылына солай кіріп кетеміз. Бізде мына жақта долларлар бар ғой, ақшалар. Телефон алып алайық, ақшаларды алып алайық толтырып, ана жительдерге береміз қазір. Охранниктер ау деймін ана жерде тұрған. Так, үстімізге броня алып алайық, алмазный броня киіп ала салайық. Алмазный броня өзін жаман көрсетеді. Басымызға корона сияқты мынаны киіп ала салайық та. Ема, болды, достар, осы ғана, по идее. По идее, болды. Или подарок алып барамыз ба десең, иә. Ой, достар, осылай біз барайық үстімізге типа не сияқты. Так, ана жерде охранник ау деймін, иә, достар. Арттағы звуктарына мән бермеңіздер, охранник қой деймін. Барып кіріп көрейік. Кеттік. Так, че там, че там, мен кіре берейін. Е, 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 жібер, е, жібер, сен кімсің мені ұстайтын? Так, так, сізге кіруге болмайды, сіз бомжсыз ғой тұрған. А, тоқта, басында корона ма? Иә, корона, не істейсің ал? Че там? Корона өтірік сияқты ғой, анау кәдімгі жерге түсіп қалса, пластмасс корона емес па? Қайда пластмасс корона? Бұл пластмасс емес, алтыннан жасалған қымбат корона, сенің құныңды көп тұрады ғой. Ой. Қой, е, е, қой. В общем, кіре берсең болады саған. Кіргенде и так кіремін ғой, иә. Кіресің ғой, бір андай мен кетпейсің ба, андай енді өзің андай андай ше, өзің біліп тұрған шығарсың. Е, парақорлар десем, мә, парақорлар, мә саған да, сен де осыны аңсап тұрсың ғой. Е, болды, давай, кете бер, кете бер. Міне, ендігіде көретін шығарсыңдар. Е, ба, достар, кіріп кеткенсің ғой, әшейін кіріп кетесің ғой мына жақта. Ебать, мынаның іші толы не ғой, мынаның бәрі алмаз, изумруд, алтын ғой, еба. Мынаны қараңдар, үйдің іші, еба, мынаның іші алтын шығар, иә. Еба, алтын су шынымен де. Еба, мыналар топ ауылдағы үш өсек шетелде тұр ғой, маған қарап тұр ғой. Еба, неге кіріп көрейік? Ой. Е, не істеп жүрсің? А, ой, не істеп жүрсің деген емес, ол мен ауылдарды көріп жүргенім ғой. Жаңадан ең бай болатынмын мен осы жақта. Фу, бомж дым жоқ. Давай. Е, ма, достар, ауылдың мэрі. Ауылдың мэрі мына жақта, е, мына жақта ғой. Так, ой, тоқтатып ұмытып кеттім ғой. Сәлем, че там, қалайсың? О, сәлем, сен кімсің өзі? Мен жаңадан кейін миллионер болатынмын и осы ауылға келген болатынмын. Қарамай ол жаққа. Ой. Енді маған не дейсің енді, сол не ғой, мен мына жақтан бір үй алсам ба деген едім. Қандай үй алмақшысың? Сен бомжсың ғой, үстіне қарасаң басында бір пластмассный корона. Ойбай, тек мен сені ауылдан қуып жіберемін қазір ше. Кет бар ауылдан, түсіндің ба? А то қазір бар ғой, мен ше полицияны шақырамын, охранниктерін бәрін шақырамын, өз еркіңмен кете ғой, түсіндің ба? Ойбай, ойбай, кетпеймін. Жарайды, кетедім, кетемін. Мынаны қара сен, менің ақшаларымды. Мен жоқ па сенде? Жоқ, жоқ, черт. Рубин бар ма сенде? Рубин жоқ. Ой, менде мына рубинің, ақша, телефоныңның көбі бар ғой, е. Мен ананы миллион сатып ала аламын, если че. Маған сатып алсаң, сатып алғың келіп сат, ойбай, сатып алғың келсе, сатып ала бер. Маған не дейсің енді? Мен кеттім, лох. Жаман айтып жібердім. Ойбай, ауылдан қуып жіберемін дейді ғой тек. Ана житель, мен білемін, достар, ана житель бар ғой, біздің ауылда ұрла тонап кеткен. Е, давай, лохтар десе, лох екенсіңдер. Ақшам өзіме түсіп алды ма? Е, ма, достар, мен кеттім. Ана житель, мен білемін, достар, біздің ауыл тонап кеткен житель ғой. Ана сундугының астында явно біздің ақшамыз жатуы мүмкін да ше. Анау маған қарамады ғой, ана білемін, достар. Давай, достар, осы видео 1000, ой, 1000 емес, 1000 көп болып кетеді еще, мен 1000 дейін деп жатқан жоқпын. 50 лайк жиналса, достар, хотя бы, достар, 40 лайк болсыншы. Давай, и 50 лайк қыла салайық па? 10 ақ лайк қой қосылатын. Сол 50 лайк жинайық, мен сол кезде ана жительді тонайтын боламын, достар. Ауылына келіп, осы жительді тонаймын. Ана жительді мен танимын, достар. Мен баяғыда бұл жительмен ұрысып қалғанмын. Осы көп уақыт бойы видео шығармадым ғой, и мен ана жительмен сол кезде ұрысып қалған болатынмын. И ол біздің ауылдағы біраз не еді, ол, по идее, бомж житель сияқты еді ғой. Қалай ауылдың ана мэрді, мэр, ол мэр ма сонда? Кім ол өзі? Или кузницадағы мэр ма? В общем, достар, 50 лайк жиналса, мен ана жительдің үйін тонайтын боламын, достар. Тезірек 50 лайк жинап тастайық, достар. Мен солай, в общем, ана житель үйін тонаймын. В общем, біз өзіміздің ауылға кеттік. Мен осы видеоны аяқтай салайын онда, достар. Достар, видеоны лайк басып, подписаться етіңіздер. 50 лайк жиналса, мен, достар, ана жительдің, в общем, миллионердің, типа миллионердің үйін тонайтын боламын, достар. Скинма тағы да мән бермей ақ қойыңыздар. И, достар, менің осы кеше, бүгін салған модым, жоқ, кеше ғой, кеше салған модымның ссылкасын менің телеграм каналымнан ала аласыздар. Мен оның ссылкасын телеграм каналға салып қойдым. Тезірек телеграм каналға тіркеліп кетіңіздер. И давайте тезірек 350 лайк жинап тастайық осы видео. И, достар, тезірек 300 подписчикке жеткізіп тастайық, достар. Мен кеше салған видеомда вообще просмотр почти жоқ қой, достар. Вообще подписчик не қылмаған, достар. Давай тезірек тіркеліп тастайық. Мен сіздер үшін қызықты видеолар түсіріп жатырмын. Уақытым болмай жатса да, мен тырысып үшін видео түсіріп жатырмын. Мені қолдап кетіңіздер, достар. Түсінемін, актив біраз күн видео салмаған, актив та төмендеп кетті, но, достар, біз активті қайтадан көтеріп аламыз, достар. Мен осымен видеоны аяқтайын. Уже қанша өтіп жатырмын? Осымен видеоны аяқтайын. Сіздермен болған мен, Саяникс. Барлықтарыңызға давайте.